Assalamu alaikum ardaqta ağayın. Qıyının da qıysına tabılat. Tek talqığa salıp nüktesin qoyu керек. Эфирде әлеуметтік саяси нүкте ток шоуы. Мен Мейрамбек Таубалдиев. Экранға назар аударайықшы. Құлдыраңдай шауып жүрген бұл балақайдың балалық шағы басқаларға ұқсамайды. Ол өмірмен күресті шыр етіп дүние есігін ашқаннан бастады. Сондықтан шығар, бұйығы мінезді асыр салып ойнағаннан гөрі жанына батқан аурумен арпалысқаны көбірек. Жаслан ихтиоз дертінің сирек кездесетін түріне шалдыққан еліміздегі жалғыз бала. Терісінің 90% қатты қабыршақтан тұрады. Босанған кезде дәрігерлердің өздері шошып кетті. Акушерка босандырған акушерка барлық іштегі дәрігерлердің бәрін шақыртып, сол мен босандырып алтта қолын ұстатты да, міне қара, мынау сенің балаң, ертең мойындамай жүрме. Мына баланың денесі дұрыс емес деді. Тағдырдың тосынсыйы ол бибінің жігерін жасалмады. Үш күннен кейін жолдасымды шақырдым. Жолдасымды шақырып айттым, осының бәрін. Бала осындай болып тұр, осындай ауру. Енді бірақ мен бұл баланы ешқаға тастап, ешқаға өткізе алмаймын. Мен үшін ешқаға бала ғой, өзім көтеремін. Егер сен бақпаймын, маған ауру бала керегі жоқ дейтін болсаң, онда бөліп кетуге дегенмін. Жолдасым ұрсып маған, біреудің бергені емес, Құдайдың бергені ол. Мен алам баланы, бағам, қолыма ұстаймын. Тағдырдың жазғанына көнген ата-анасы 5 жылдан бері аты жаман аурумен күресіп келеді. Қабыршағы ұлғайып, терісі түтіліп, қабықтың астынан қан аралас ірің аққанда жасұлан жанын қоярға жер таппайды. Бұл ауру бірден айтты дәрігерлермен сөйлескенімде, интернет арқылы емделетін ауру ихтиоз деген. Біз тек жеңілдетуден немесе иммунитетінен, ішкі құрылыстарынан біз толық тексеріп бере аламыз деді. Ол бибі ұлын биылғы жылдың шілдесінде қайырымды жандардың көмегімен Израиль мемлекетінде емдетіп қайтты. Елге оралғалы баланың ұйқысы тыныш, тер ауруының беті қайтқан. Келгеннен 3 айға дейін үстіне шығардық. Мұндай болмас еді, біздің кішегі соңғы кезінде дәріміз бір апта болып қалды, жұмадан асып дәріміз таусылып қалды Израильден алып келген. Жасұланның әр күні осылай еді. Құрқымның өзі маған бір күнге ғана жетеді. 3 метр жағып өткен, бастан аяқ жағып қой. Сосын жаңағы мынадан біз келетін кезде 150-ден алып келдік ау әрқайсысын. Сол жетпей отыр ғой бізге. Тіпті жасұланға аптап ыстықта далаға шығуға болмайды. Әйтпесе ауруы асқына түседі. Сондықтан жас отбасы баланың болашағы үшін ата енесімен бірге Қызылордадан Алматыға қоныс аударыпты. Екі уайымдай мен балама осы уайымдап бір нәрсеге ұшырап қала ма деп беріп жүргенім сол ғой балама. Ана әй сөйтер бүйте жақсы болар, өйтіп бүтіп әйтеуір балам жақсы болар, бұл бала жақсы болады, әлқайда талап алдында оғой деп қоямын ғой. Тұрып жатқан үйдің сиқы осы, бөлмеші қарасу. Сылағы түскен қабырға, ескірген терезе жатаулары қоңыр тіршіліктің куәсінде. Мына өзің көріп отырсың ғой, квартирада жүрміз, осы үшінші квартирамыз шығар. Баламен алмайды, үш бала мені сызып тастайды, ана мына қылады дейді, жанына жазбай бай өзі біреуі тауып алдық кеше. Жаңбырбай мен ол бибі жұмыссыз, әзірге анасының зейнетақысымен күнелтуде. Мұнда жер сұрап, жұмыс сұрап, әкімшіліктерге нелерге барсаң ұрсып, неге именно осы қазір Алматыға көшіп келгенсің деп тұрмайсың сол жақта. Қанша сөз естідім, қанша айқай естідім мен. Ешкімге жаңа маған көмек беруге міндетті деп жатқаным жоқ, жай әйтеуір кішкене де болса үкіметке көмек болса екен деймін. Маған жаңағы үй берсін не берсін деп сұрамаймын, маған тек әйтеуір жұмыс тапсам екен деймін болды. Құрметті студия қонақтары, қош келдіңіздер. Аты жаман дерттің себебі мен салдарын анықтамақшымыз. Қош келдіңіздер. Ол бибі, себебін білдіңіздер ме? Жоқ, біле алмадық. Негізі дәрігерлер тұқымда болуы мүмкін жаңағы бұрынғы кезде
біздегі ата-бабаларында болуы мүмкін деген айтты. Бірақ енді біздің үлкен кісілерден сұрастырсақ, екі жағымызда да ешқандай ондай болмаған. Бірінші себебі, екінші себебі сұрағаны, жолдасың екеуің ағайынды емессің деме, туысқан емессің деме, жақын туған туысқандар үйленде осындай жағдай болады екен деді. Біз ешқандай бір-бірімізге қатысымыз жоқ. Сонымен себебін таппадық. Жалпы жүкілік кезінде сыртқы факторлардың әсерінен осындай жағдай орын алуы мүмкін деген нұсқалар айтылған шығар. Иә, енді біз мысалы тұрып жатқан жеріміз Қызылорда қаласы, кішкене экологиялық жағдайда мүмкін әсер етуі деді, бірақ енді нақты жағдайы жаңағы тұқымда болуы мүмкін және туысқандықтан болуы мүмкін деді бізге. Медицинада да түсінік бар, тұқым қалайтын ауру және генетикалық деген бар. Мысалы генетикалық ауру жүктіліктің бірінші триместрі деп айтамыз, алғашқы екі айында сыртқы экзогенді фактор әсерінен мутация жүріп кетуі мүмкін екен. Бұл жерде қалай айтсақ болады, міндет емес бұл кісінің не анасы жағынан не әкесі жағынан осындай ауру болу шарт, ондай шарт жоқ. Генетикалық ауру белгілі бір себептерге байланысты. Ол себеп енді мен айта алмаймын, ол радиация болады, ионизация дейді, экология, дәрі дәрмек, антибиотик, инфекция, ол көп әр себеп. Мен өзімнің тері дәрігерімін, сондықтан дәл осы ихтиозға алып келетін себептерді олай санап айта алмаймын, бірақ ол генетикалық ауру болуы мүмкін. Тұқымын іздеп бұл шарт емес, халық солай түсініп қалмау керек деп ойлаймын да. Міндетті түрде осы болады деген. Әрине балада, жанұяда бір бала генетикалық диагнозбен туылған болса, бірден бір көрсеткіш келесі балаға генетикалық зерттеуден өту. Біздің Алматыда, Қазақстан жағдайында ондай лабораториялар бар. Жалпы жасаған үлгіні қалай өтеді? Енді шынымды айтсам, осы емге дейін біздің күніміз күн болмайтын. Бір күнімізді өткізу бізге бір жыл өткізгендей болатын. Себебі азаннан кешке дейін балам жылап жатады үйде, тамақ ішпей қалады, кейде қатты ауырған кезде далаға шыға алмай қалады, киім кие алмай қалады, денесінің бәрі іріңдеп ірің аға береді. Енді осы соңғы кезде осы халықтың қолдауымен, халықтың көмегімен осы Израиль еліне барып келгелі, балам тіпті одан келгелі әлі төсек тартып жатып көрген емес әлі. Біздің отандық дәрігерлер бұл мәселеге байланысты не айтты? Жалғыз біздің отандық дәрігерлер емес, ол дүние жүзінің барлық дәрігерлерімен мен сөйлескенім интернет арқылы, барлық дүние жүзінің дәрігерлері бұл ауру жазылмайтын ауру деп отыр. Бұның емі әрі күнге табылмаған. Барлық елде сол бір ем жүргізілетіні. Енді мүмкін жаңағы сенімнен болар, әйтеуір, бірақ осы жақтан алған емнен көрі жақтағы емнің әсері айтарлықтай көзге көрінді маған. Ерлан Исламов, тері-венерология ғылыми зерттеу институтының директоры. Бұл мәселеге байланысты не айтар едіңіз? Бұл мәселеге енді айтатынымыз, біздің жалпы тері аурулардың ішінде өте сирек кездесетін ауру. Екіншіден сосын айта кетейік, бізде тері аурулар 2000-нан аса бар аурулар. Мынау ихтиоз деген ғылымдар қазіргі таңда зерттеген мәліметті алып отық, ол көбінесе тұқыммен қуалайтын ауру деп есептейді. Израильге барып келіп отыр. Израильде енді өздеріңіз білесіздер, медицина дамыған бірнеше саты жоғары. Сонда біздің медицина дамыған ба? Бұл оң нәтиже бере алмай ба? Біз дәрменсіз күйдеміз бе сонда? Неге бере алмаймыз? Беріп отық. Қазіргі таңда біз бұны ауруларды емдейміз. Бірақ мүлдем жоқ қылуға мүмкіншілік дүние жүзінде жоқ. Біз Израильдегі жасаған емді бізде де істей аламыз. Мочевина өзімізде бар. Не бар? Сол алдында да бізге келіп жатып кеткен кісілер. Қазір Айжан Омарова деген бар. Лечуші дәрігер. Емдеу дәрігері. Сол қатынасып тұрады. Біз де жәрменіп емді бере аламыз. Бере аламыз. Яғни біздің дәрігерлер қабілетті ғой. Ұлбибі хан, сонда бұл дәрігердің айтуына қарағанда бұл емделуге болатын дерттің бір екен. Яғни Қазақстанның мүмкіндігі бар. Сіз не үшін Израильге бардыңыз? Сонда біздің дәрігерлерге сенбедіңіз бе? Сенбегенде емес. Мен осында 5 жыл ем алдым ғой. Баламның ең бірінші телеарнаға көрсеткенде қандай екенін біледі ғой, бүткіл халық көрді ғой. Менің баламның жағдайы қазіргідей болған емес. Түседі денесіндегі. Қызылордаға барамыз, одан сайын іріңдеп 6 ай, 7 ай жатып қаламыз төсек тартып.
Ал енді мен шыны керек ол жақтан да ем жаңаға сөйлескенімде дәрігермен 2 жыл сөйлесіп жүрдім мен. Ол дәрігерлер маған айтты, біз бұл жауыруды жеза жаза алмаймыз. Өзіңіз қараңыз, бірақ толықтай зерттеп тексер көрейік балаңызды қандай дәрігерлер болады деп. Сол жаққа барып келгенде мен бала төсек тартып жатқан емес әлі күнге дейін. Шетелдік мамандар құлан таза айықтырмаса да аяғына жүгіріп тұруға жағдай жасаған. Мен шыны керек мен бұл барып барғаныма өте қуанамын. Мен баламның осындай жағдайға жеткеніне қуанамын. Мен дәрігерлер бүгін айтады, ертең оның қасында болмайды ғой баламның. Дәрігерлер не дейді? Дәрігерлер ем жасайды, дәрігерлер жасайды да бұл кісілерді толықтай айтады, осындай жазылмайтын ауру. Бізді қайта-қайта ем алып тұрады. Ем алып жатырмын мен, бірақ маз дәрілерден мен айтар едім, ол жақтағы дәрілердің кәдімгідей әсері бар мен балама. Осы жерде Айжан Омарқызы біздің Жасұланның дәрігері отыр. Қысқа нұсқа айта кетіңізші, жағдай қалай бұл баланың? Хочу сказать, что Жасұлан к нам поступил мне на лечение в этом году в апреле месяц. Да, на самом деле кожные покровы были достаточно тяжелое было состояние кожных покровов. При всем при том, что ихтиоз является хроническим заболеванием. И самая наша главная задача всех врачей – это продлить ремиссию кожного процесса, сделать так, чтобы обострения были более короткими. Лечение в настоящий момент в Казахстане у нас и за рубежом кардинально не отличается никоим образом. Такая же основная наружная терапия и системная терапия – это витаминами группы А. Өте сирек кездесетіндер, және дағы тұқым қалаушылығынан бұрын гендік ауытқуының нәтижесінде болуы мүмкін. Гендік ауытқулар ол тек қана ата-анасынан ғана беріліп қоймайды, артынан әртүрлі зияндық балдардың әсерлерінен де болуы мүмкін. Еділ Тайтөлеуұлы, сіз не дейсіз? Адамның баланың терісі негізі үш бейімділігі болады. Бірінші мысалы себерейлік бейімділік дейді. Себерей дегеніміз жаңағы ихтиозы шыққандай жаңағы белгілер болады. Одан кейінгі лимфофилді дейді. Бейімділік дейді лимфофилді. Лимфофилінде лимфофил жаңа нүкте шығады да сол жерде жарылады да жаңа қабыршақ пайда болады. Содан кейін үшінші бейімділігі балаларда невротикалық, ангионевротический отек деп айта кетеді. Соның болады. Мен қарап отырсамыз, мына ангионевротикалық өзгерістер басымдап тұр. Енді кейде шығады, кейде қояды оны қазір. Кейде шығады. Бұны қарап отырсаңыздар, бұл неден пайда болады? Мәселе соны анықтау керек. Мен сол анықталмаған нәрсе. Қазіргі таңда менің білуімше, ихтиоздың 40-тан аса түрі бар. Біздің қазақ елінде қанша пайызды құрайды? 470 адам ауырады. Бұл ең көбі Алматы облысы. Екінші орында Павлодар облысы. И Западный Казахстан. Орал облысы. Енді 400 адамның бәрі әр аймақтарда бізде, облыстарда біздің диспансерлер бар. Мынау генетикалық қандай зерттеулер жасадыңыздар? Соған байланысты. Тұқымқуалаушылық негізі мына генетикаға байланысты. Сол генетикалық қандай зерттеулер жүргіздіңіздер? И қандай соның ішінен дефект таптыңыздар? Ерлан мырза, не айтасыз? Нақты нүктесі жоқ бұл аурудың әлі. Нақты нүктесі қойылған кезде дұрыс айтасыз. Нақты емінде табылады. Қазір симптоматикалық ем беретініміз. Симптоматика. Мына қазір енді обострение дейді, суланады, іріндейді. Сол симптомдарын алып тастаймыз, емдейміз. Израильге бару қомақты қаржыны қажет етеді. Қайдан алдыңыздар? Халық көмектесті, халық жинап берді. Мен шыны керек ең бірінші бастағанда мен телеарнаға бергенде мен бұл қаржылай көмек сұрап берген жоқпын. Мен Израильге барам деп берген жоқпын. Хабарласқан себебім, баламды көрген адамның бәрі қашатын болды. Автобусқа міне алмайтын жағдайға жеттім. Автобусқа мінсем, ішінде отырған адамдар ұрсап маған. Түс, неге мінесің сен? Мынандай баламен неге шығасың сен далаға? Маған айқайлайды. Мен далаға шыға алмайтын жағдайға жеттім. Балам болса өсіп келеді,
мектепке бергім келеді. Мен ел қатарлы өмір сүрсе деймін мен бұл баланы. Сол себепті телеарнадан көмек сұрадым. Елге түсіндіңіздер, бұл жұқпайтын ауру. Бұл ешқандай ешкімге әсері жоқ бұның деп мен түсіндіріп өтіндім. Сонан телеарнаға бергеннен кейін ең бірінші жаңалықтардан көрсеткен күні кешкісін көп деген мыңдаған адам хабарласты. Осы балаға емдейік, көмектесейік, қай елде де бар, қайғы сауыққа апарайық депті. Содан маған журналистер хабарласты. Сөйтіп ел көтеріліп жатыр, халық көмектесем деп жатыр. Сен кіммен сөйлесіп жүрсің, қандай елден іздеп жатсың емді деді. Сосын мен айттым, Әзербайжан менен Израиль елінен врачтармен сөйлесіп жүрмін. 2 жыл болды қазір сөйлесіп жүргеніме. Тек қаражат кішкене үнемдеп жинап келе жатыр едім. Сол қаражатым енді жетіспей жатыр мен. Сол жаққа барғым келеді дедім. Соны естіді де журналистер тек сол бойдан счет аштырды. Мен счет ашпаған, мен ондай ойымда болмаған қаражат жинау деген. Сол 2 күннен кейін счет аштырып едім. 2 ағайдың ішінде жиналды ол қаражат. Толық анализ тапсырды ол жақта. Генетик дәрігер бізден қан анализден алды. Сол зерттеуді шығарды қанның құрамын. Сонда бізге айтты, бұл қанның құрамын біз қазір зерттеп қана қоймаймыз. Бұны алып қаламыз. Өйткені мен Германия, ақш, үш елменен бірігіп жұмыс жасап жатырмын. Осы ихтиоз ауруына байланысты. Соны осыған дәрі іздеп тауып жатырмыз. Соған сіздің балаңыздың қанын алып қаламыз. Ертең жаңағы тышқа неге зерттеу жүргізгенде осы қанды жібереміз сол. Болашақта ертең құлан таза айыға мүмкіндігі бар. Әрине, тілекшіміз. Балам, қазір мысалы біздің осы Қазақстанымызда білікті мамандар жоқ деп есептеймін мен өзім. Оның себебін айтайын. Өйткені тәжірибелі білікті мамандардың бәрі кетіп қалған. Қазіргі жаңадан келе жатқандар енді әртеуір жаңағы ақшалы оқу болды. Ақшасын төлейді, ол сабаққа барып жатыр ма? Келіп жатыр ма? Оның мен шамасы жоқ, соны мен диплом алып, сондай адамдар жұмыс істеп жатыр қазір. Енді мен атақ айтсам кешірер. Менің өзім мына үстімді жара басып кеткен. Израильға бардым мен. Израильға барып, сол жақта емделіп, сосын жаңағы дұзды суға түстім. Маған айтты, 10 минут қана шыдаңыз деді. А мен 10 минутке шыдаған жоқпын, 7 минутке шыдадым. Жаңа теңіздің үстінде бүйтіп жүрдім. Сосын ана батпақта өзі қою батпақ, соның бәрін былай жақтым. Мен содан кейін мен үстімде қазір қал жара қалған жоқ. Мен мына балаға айтатын, мен мына баланы бірінші көргенізде жаным ашып, қалай қолынан көмектессем екен деп өзінің үйіне де іздеп барған бұл кісілердің. Мен бірақ өзім Алматыда тұрамын, мен Қызылордада балаларым бар, соған барған кезде іздеп бардым. Есіктер жабық екен, соған қайтып кеттім. Одан кейін барып уақытым болған жоқ. Менің айтатыным, біздің медицина әлі болсын бұндай ауруларды жаза алмайды. Әлі тапқан жоқ. Тапқан, иә, тапқан жоқ әлі. Сол иә, себебін тапқан жоқ. Неден пайда болды? Неден олардың тұқымында мен сұрастырып көрдім, бұндай ауру тұқымдарында болмаған. Ондай ауру болмаған, шырағым, иә, болмаған. Мен сұрастырып көрдім әдейі. Менің анамын, мен жаным ашып, бала деген біздің бауырымыз. Мен жаным ашығаннан іздеп бардым оның үйіне. Қолымнан көмегім бір пенсиямды алып бардым, берейін. Енді болмаса теңізде тамшыдай да болса деп пайдам тисін деп. Сол бұл баланы тағы да жинастырып, ақша халық болып бәріміз жинап, баланы тағы да Израильге жіберу керек. Жаңа шамалы ауыр сөздер айтып кетті апамыз. Бәрі ақша дейді. Мынау Құдайға шүкір, мынау елбасымыз медицина саласына жақсы қарайды. Құдайға шүкір, әр облыста тері-венерологи диспансері бар. 16 аймақтың 16 диспансеріміз бар. Сол диспансерде тегін емдейді, егер науқас жатса. Мен жаңа сіз айтып отырсыз ғой, енді асқынған кезде бізге келіп жатады деп. Менің баламдікі жыл 12 ай асқынады. Мен таза жүретін күні жоқ менің баламда. Мен жыл 12 ай больницада жата алмаймын ғой. Үйден ем аламын. Ал үйден ем алғанда мен барлық дәріні эвент бір дәрісі 5000 Айжан Маровна біледі. Қанша қымбаттатын дәрілерімді мен бір ғана дәрі алмаймын. Мен 5-6 түрлі дәрі алуым керек. Оның шомылатыны бөлек, басын жуатыны бөлек. Оның барлығы шындап дегенде қаражатқа келіп тіреледі. Ол қаражат мен бір айда мен мынаған толықтай қанағаттандыра алмаймын. Осындай сирек кездесетін ауруларға ең болмағанда дәрі дәрмек жағына көмек болса, білемін сіздер тегін бересіздер больницада жатсам, ал мен өмір бойы жыл 12 ай больницада жата алмаймын ғой мен. Осы мәселе қалай шешуге болады? Енді осы арада біз мынау министерствоға, министерство здравоохранения и социального развития дейміз ғой,
Сол кисилерге биз өзүбүздүн концепциябызды айткан бизде ишине талап койдук дурус айтат. Бизде стационарда жаткан кезде тегин. Арай уже больницадан чыккандан кийин районде майын жабуу керек го. Сол айтканбыз бизде да бесплатный рецептура деген бар. Министерствода здравоохранения. Например, мисалы кан диабетинде инсулин берет бесплатно. Сонда бизде бесплатный рецептура кирсе де бизде өз жагымыздан мына биз мамандар дерматологтор сол талабыбызды айтып атырык министерствого. Сол эгер биылга концепция мына айтып атырык го, келе жылга кирсек жакшы болот нет. Ушубастын бар ириңин эси болган го. Израилга барып келди, онун уже ириңи де жаңа чыгганы канча нелер түшкөн. Ал соган чейин биздин калай биздин медицина соган жетпеди. Если энди сиздер алар менен катнаш жасап турсаңыздар, сиздер сурап солардын пайдаланган мына балага ошол сыякта пайдаланууга болмой ма? Мынаган Израилга балып келүү үчүн канча акча керек? Мен билесиздер. Мен ана сиздер акча алат деп айтып аткан жокмун. Каражат, булар барат, жататын жер керек, эмделүү керек, кайтуу несі бар. Жол пулу бар. Эч бир мамлекет жазалмаган, алы күнгө дейин жазалмайт. Израилдин дагы жакка барганда мезгил-мезгил ана ушугун азайтуу мүмкүн жагы өлү деңиздин суунун касиети боюнча. Сондуктан кинәлөөгө биздин медиктерди онча болмайт. Арине бул жагдайда сиз да ойлоп көп балалар жанашып ана жүрөгү жаксылыкка үмүт теңгесин айтып жаткан жанайкай деп түшүнөбүз буну. Сол жанайкай биздин жаныбыз ашып атыр, ана балага жаныбыз ашып атыр. Шыны керек әр аурудың әр терінің деп айтар едім мен. Менде жаңағы дәрігер болмаса да дәрігерге жеттім осы күнге дейін. Қанша дәрі-дәрмекті пайдаландым, мен көрмеген дәрім жоқ осы бала үшін. Сонда сол дәрінің ғана әсері мен балама кәдімгідей көзге көрінеді. Мен шынымды айтсам, мысалға дәрігерлер қазір айтып кетеді, мен оның қасында өмір сүрмейді ғой аурудың қасында. Ал мен ол аурудың қасында өмір сүрем. Мен бұл балаға не қажет емес екенін білмін. Мен бірақ өте қатты өтініп сұрайтыным осы дәрі-дәрмек жағы. Мен бұл дәріні бір күн пайдаланбасам балам жағдайы нашарлап кетеді. Келесі бейне сюжетке назар аударайық. Ренат пен Әйгерім қол ұстасып шаңырақ көтергенде олардан асқан бақытты жан жоқтай көрінетін. Сезім мен сенімді сергіткен қос жүрек болашақ сыйын күтіп жүрген. Тілекке Тәңір жеткізбеді. Жұбайын жанын алып темір тұлпар тізгіндеген Ренат қарама қарсы бағытта жүйткіген көлікті көрмеген еді. Жол апатынан зардап шекті бәрі. Сіресе Әйгерімнің жағдайы қиын болатын. Төрт күн роддомда жатқанда бала қозғалмады. Төрт күн сол кезде гипоксия мозга деген болады, кислород ауа жетіспейді, сонда ми зақымдалады. Сонда бұл жатқанда ми зақымдалған. Көптен күткен перзент қуанышы алғашында ата-ананы алаңдатпады. Жылдар өткен сайын сәбидің саулығы нашарлайды. Әсіресе баланың бойы өскенімен басының жетілмеуі қалыпты жағдайдың көрінісі емес еді. Қазіргі кезде 6 жасқа толды, әлі отырмайды, аунайды алмайды, денесі тырысып тұрады. Сонан ауыр тұрып, спастический тетрапарез, дайна гемиоплегия деген. Сосын көзі көрмейді, атрофия зрительных нервов деген, бұл бастан болып тұр көзінің көрмеуі. Тамағын жей алмайды, бетінде мышцалар тартылып қалған. Қазіргі кезде әлі сол блендермен тамақтандырамыз. Құлағы естиді, сана сезімі әлі сол кішкентай бала, бір екі айлық бала сияқты. Сарматтың сықат немдеп жазуға дәрігерлеріміз дәрменсіз дейді анасы. Осыдан бір жыл бұрын қайырымды жандардың көмегімен Қытайда ота жасатыпты ұлына. Микроцефалия, яғни бас сүйегінің кішірейуі. Балалар церебралдық сал ауруымен жалғасқан симптоматикалық эпилепсия дертіне шалдыққан сәбидің сауып кетуі мүмкін емес көрінеді. Десе де ана жүрегі жақсылыққа үмітті.
Bunu mizanda alan bağlam. Жаңа стволовый клетки мидин эпилептический синдром болсаң, ми зақымдала берет. Бұның 70% ми уже зақымдалып кеткен. Сақтап қалу керек миын, одан кейін дамыту керек миын. Тек осы операцияны өтеді. Бір кездері бақыттан балбұл жанған ананың жүзі солғын бүгінде. Отбасы жылуы да жоқшылықтың қалар да қалып қойғандай көңілсіздік жайлаған. Тек әлсіз үміт ана алғандай. Балаға күнде осылай іште тамақ берем. Оның тамағын жегізген өзі қиын оған күш пен шыдамдылық керек. Кезекпен барып шығамыз. Сан 3-4 кейін мен ұйықтан 3-4-те тұрам. Қара. Жоғары білімді әйгерім бүгінде мекемеде күзетші болып жұмыс істейді. 50 мың айлық шайлыққа жетсе де дәрі-дәрмекке жетпейтіні рас. Бұнда табысты жұмыста орналасуға болар еді. Алайда баланың күтімі оған мүмкіндік бермейді. Жолдасы болса жұмыссыз. Ұсақ түйек жұмыстан тапқан тиын тебені тамақтан артылмайды. Әке шешесіне айтур. Кішкене отырса өздеріне жеңіл қой, кешкене қолынан көтеріп жүрді оңай емес. Баланы. Сау баланы өзім қарай алмаймыз мысалы. Мынандай баланы қараудың өзі мүмкін емес негізі. Сол қарай мен несімен көмектері болса, былай не болса көмектесіп айтыр. Хоть отырғызып тамағын ішіп жей алатын еріп берсе бізге. Қаражат жинасып, елдерден көмек сұраймыз. Енді мен үміттенемін кішкене болса да. Жазылмаса да кішкене отырып, өз өзін қарайтындай болатын бала болса болды. Әр ананың тілегі сол ғой. Бала сау болса. Әйгерім қазір уақытта ата-анасының қолында тұрып жатыр. Сарматтың анасы үшін құлыншағы құлан таза айығып кетпесе де, тым болмаса жанына демеу болып тірі жүргіні маңыздырақ. Шіркін анасының дидарын көріп, анашым деп тіл қатса, бұл дүниенің байлығы сол емес пе? Әйгерімнің арманы көп, әттен дәрмені жоқ. Ауыр жағдай әрине. Міне бүгін жылаған жүрегін жұбатуға келіп отырған Әйгерім және оның ұлы Сармат бізде қонақта. Әйгерім, әрине бәрі жақсы болады деген ойдамыз. Сарматтың жағдайы қалай? Күн өткен сайын сұр бір қалды. Тек бойы ғана өсіп отбасы. Ол мен туылғанда сондай бала болып туылды. Сол кезде ана докторлар шошыған. Сіз бізге неге айтпайсыз, балаңыз ауырады екен. Мен оны қайдан білемін, мен сізге учет тұрдым. 15 рет УЗИ жасаттым. Сол кезде олар жеңе айтқан жоқ сіздері. Ол балам бас өспей қалған. 5 айында авариядан кейін бас өспей қалған бұл баланы. 5 айында больница жатып шыққан. Ештеңе істен жоқ, нож басалады. Біз болеуші сонымен жере салып бізді. Одан кейін тағы барын докторларға ішім ауырады. Ештеңе болмайды дейді, бәрі жақсы деп жібереді. Бірақ ешқандай емдеу шараларына нақты айтпайды ештеңе. Ештеңе айтқан жоқ. Студиямызда осы Сарматтың дәрігерлері келіп отыр. Мөлдір Жанболат қызы. Сармат туылғаннан инвалид. Бізде Д-учетте тұрады, диспансерный учет дейді. Өзгерістері болғанда қатты өзгеріс жоқ, бірақ осы 2012 жылы бұл операция барған соң бала кішкене ұйықтап түнде ұйықтайтын болған. Емдеуін өз уақытында алып жатыр ғой? Алып жатыр. Сізге келген кезде жағдай қалай еді? Жағдай нашар болған. Нашар болғанда енді одан да нашар болғанда өзгеріс жоқ. Мы, значит, ребенка наблюдали со стороны нашей поликлиники, обеспечивали реабилитационным лечением, лечением по квоте. В условиях амбулатории выписка бесплатных препаратов. С двухлетнего возраста у ребенка начались судороги. То есть до двух лет судорог не было. Выставлен диагноз эпилепсия. С 2010 года ребенка мы, значит, обеспечиваем препаратом конволекс.
мемлекетимизде мактанатыбыз. Астана қаласындағы республикалық балалардың оңалту орталығы бар. Сол орталықта, қателеспесем, 5-6 бөлімше бар. Жас ерекшеліктеріне байланысты. Айтып кетейінші. Біз барғанда бізге айтты, балаңыз ауыр, ештеңе істемейміз. Сол жерде стандарттар. Екі рет бардық. Ал бұған не дейсіз? Енді әрине, ол врач реабилитологтар ол жерде жұмыс жасайды. Оңалту врачтармен жұмыс жасайды. Енді солай сол кездегі жағдай шындық осылай болатын болса, әрине қиындау оны тыңдау, қабылдау. Ана болса, тем более қиын болады. Негізгі ол аурухана орталық мировой стандарттарға сәйкес келетін диагностикалық және емдік мировой стандарттар. Яғни жаңа айтып жатыр, симптоматикалық эпилепсиясы бар деді. Құрсуға қарсы дәрісінің өзі бесплатно беріледі екен. Бізде қаладағы балбұлақ орталығын айтып кетті дәрігер. Сол жерге жатуға квота беріледі. Астанаға осылай. Туылғаннан бері тұрмыз, әлі очередіміз келген жоқ. Бұл мәселені шешуге бола ма? Көмектесе аласыздар ма? То, что очередь на лечение балбулак, очень много детей стоят в эту очередь. Агирим, я думаю, что в, ну, если не в конце года, то в начале года обязательно попадете в балбулак, в санаторий. Я понимаю, я эту очередь никак не могу отрегулировать, но всем, на чем мы можем помочь, на своем уровне, мы поможем. Он дай ем дерды, тигнала, да. Енді бір ғашы аурудан, мысалы, мен өзім гематологпын, ғашы аурудың церплизидаза деген фермент жетіспейді. Ол ферменттің бір флаконы 550 мың тұрады. Ал ол балаларға 2 аптада бір флакон алып тұру керек. Өмір сай, всю жизнь. Енді мына солар кейп, дәрілер тіркеу, ну, ресми тіркеуде өтпейді, неге десеңіз, сирек кездесетін болғаннан кейін ауруларды. Енді осы балаға разовый воз бен мына дәріні алып алуға болады деп ойлаймын. Егер арфанды ауруға жатады ғой, бұл ифтиозды арфанды ауруға жатылғаннан кейін, сирек кездесетін ауру болғаннан кейін сөйтіп көмектесуге болады деп ойлаймын. Айгерім ханым, осыған дейін сарматтың сырқатын тату мақсатында қандай көмектер берілді сізге? Алматының барлық станцияларында жатып шықтық біз. Кәдімгі дәріханаларының бір-екі апта жатып шығатын. Астанаға екі рет барып келдік. Қалалық ауруханада болдыңыз ба? Нөмірінші. Ажар Жетіспаева ханым келіп отыр. Яғни Алматы қаласы Алмалы аудандық мүмкіндігі шектеулі балалар әлеуметтік бейімдеу және оңалту орталығының қызметкері. Қандай көмектер көрсетіп жатырсыздар? Бізде жаңағы мүмкіншілер шектеулі және оңалту орталығында Самат 2010 жылдан бастап бізде учет тұрады. Біз барлық сала жағынан көмектесеміз. Бізде көбіне спонсорлардың көмегі. Медицина жағынан көбірек көмектесеміз. Жаңында тегін массаж алып тұрады. Жаңағы мұны мүгедектер арбасы, сондай тегін, мен айтар едім, осы спонсорлар біздің барып, біз өзіміз көмек сұраймыз балалар үшін, сонда жақсы көмектесіп, қолдарынан келгенше көмектерін көрсетеді. Айгерім ханым, жалпы осы орталықтарға, немесе ауруханалардағы дәрігерлердің қызметіне көңіліңіз толады ма? Жоқ, айттым ғой, дәрігерлердің барлығы айтатындары балаңыз ауыр, біз көмектесеміз. Докторлар өте жаман. Қатты сөйлейді, өте қатты сөйлейді. Бірақ сөз да, бұл адам болмайды. Иә, адам болмайды. Не үшін олай ананы деймін да мен? Өзі онсыз да қынжылып тұрған ананы одан сайын неге етіп езеді екен деймін? Қайта үміттендірмей ма? Жоқ. Адам болмайды, болды дейді да барған кезінде. Міне. Және барып көріне бастағанның өзінде бір осындай адаммен неге келеді екен? Осы болмайтын адамды не үшін ертіп келеді екен? Деген сияқты әңгімелер айтады. Сіз дәрігер, сізге сондай отношение жасағанға дейін осы диагноздың қаншалықты қиын екенін сізге 3 сағат немесе 5 сағат немесе 1-2 күн түсіндіргеннен кейін де осы диагноз ере ме деп сұраған жағдайлар болды ма? Әрине, әлде бірден келдіңіз, приемға келдіңіз, отырды, жоқ, сіздікінде үміт жоқ, сіз кете беріңіз деп айтама. Мен сізге айтайын, мен қанша жерге дәрігерге барып келе жатырмын,
мені бір жылы қабақпен танытатын, мысалға мен 15 дәрігерге барсам, ішінде 2-3 дәрігер жылы қабақпен танытады. Қаланданың айтатыны, бәрібір де адам болмайды, несіне келе бересің деген әңгіме айтады маған. Мен кейде шыны керек қой бетімнен басам, осы дәрігердің алдына барғым келмейді. Мен сағаттап тұрамын. Қазақстанның дәрігерлерін Израильге бардым, Израильге. Анау кірпіле жатқаннан мынаны көтеріп, құшақтап, бұған кішкене бір деңгейлерді беріп, дәрігерлер алдап сулап апарып кіргізеді, неге анализ тапсыруға. Ал біз жақтағылар айқайлап кіргізеді, медсестралар деген, ұстап тұр, жылатпа, бірдеңе қылма деп. Сонда мен ана Израильге барғанда мынау дәрігерді көргенде қандай айтты ғой, сіздер психологиялық дайындамайсыздар баланы деп. Мен айтамын, мен қаяқтан дайындаймын, мен барған кезде өздері айқайлап тұрса. Бітті, дәрігерлерден сұрайық. Бұны қалай түсінуге болады? Ата-ана ретінде мен 100%, миллион пайыз түсінемін. Бірақ қазіргі айтылған не бойынша, дәл сіздің жағдайыңызда сондай болған болса, әрине өкінішті. Ондай болса, дәрігерлердің атынан кешірім сұрауға да тура келеді. Жалпы біздің тәжірибелік сіз барған жеріңіз мемлекеттік ұйым болатын болса, мен білмедім. Мен ондайды мысалы бірінші рет, ондай бір стажым өтілім көп емес, өзі бір 7-8 жылдан бері істеп келе жатырмын. Бірақ дәл осындай алып айтқандай болатын болса, онда состояние плачевное деген. Сол дәрігерлердің атынан сіздердің алдыңызда кешірім сұраймын. Енді бос хабарды көрген дәрігерлер болса, болашақта естерінде сақтайтын шығар деп ойлаймын. Әйгерім, қазіргі уақытта сіз әке шешеңіздің қолында тұрып жатырсыз. Өзі отбасы қайда? Отбасым күйеуім екеуміз семейный общежитиеде тұрғанбыз. Қазіргі кезде енді ер кісіге ауыр тиеді ғой. Сол себепті қазір ата анам қолында тұрамын. Күйеуім өзі бөлек тұрады, өзі ата анасына кетті. Әрине арқа тұстар азаматтың көмек көрсетпеуі қиын жағдай. Ортамызда туысыңыз ағайша Исағұлова қангелі отыр. Бала туғалы ағайын туысқандары өзіңіз сезініп отырсыз, өте ағайын туысқандарға қиын тиіп отыр. Қолымыздан келгенше кішкентай болса да көмек беруге тырысып жатырмыз, бірақ та бізге жай ғана емес, глобальный көмек керек. Кеше олар Қытайға барып кетті ма, енді тағы да бару керек деп өзі айтып жатыр. Ендіше сол жолы міне дәрігерлер айтып жатыр, мысқалдай болса да шықты ауру. Ол батпандап кірді, енді мысқалдап шығу үшін бізге жағдай керек. Қазіргі таңда осындай сирек аурулармен ауыратын науқастарды емдеп жазу үшін көп жағдайда қайырымды жандардың көмегі керек ақ. Осындай іс әрекеттің бас қасында жүріп қайырымдылықпен айналысып жүрген Гүлбаршын Думанқызы бүгін ортамызда. Сіздің қайырымдылық қорыңыз осыған дейін қанша науқасқа көмек етеді? Біз осыған дейін мысалы жаңағы балалар үйінде арнаулы балалар үйі бар, соларға арнап 5 концерт бердік. Оған өзіміздің эстрада жұлдыздарымыз қатысты. Міне бізге көмек сұрап келіп отырған Ұлбибі сондай әйгімге қандай көмек қолын ұсына аласыздар? Бізде осы жақында парызда бір бала ауыр жағдайға түсіпті, сонымен келістік, сонымен енді қайырымдылық шараларын ұйымдастырып жатырмыз, яғни жәрмеңке жасайын деп жатырмыз. Менің енді көп емес пенсиям, 32 мың аламын жаным, 2 пенсиямды берейін. Енді менің балам, бала шағам асырап отыр ғой мені. Оны басқа менің енді бірақтан алып келетін ондай басқа көмегім жоқ. Құрметті студия қонақтары, бүгінгі маңызды мәселені анықтауға тырысық. Ана жүрегі жақсылыққа үмітті, сондай үміт үзбеу керек. Әйгерім, сондай Ұлбибі, қос құлыншақтар Сармат пен Жасұлан құлан таза айығып қатарымызға қосылады деген ойдамыз. Себебі қазақ халқы қашанда жақсылыққа ұмтылатын халық. Экраннан тамашалап отырған қымбатты көрермендер бұл мәселеге бейжай қарамай көмек қолын созады деген ойдамыз. Баршаңызға рахмет. Қазақ халқында ауруды жаратқан емінде жаратады деген сөз бар. Қашта дамыған медицина бәлкім қатерлі ауруды жазуға қауқарлы күні алыс емес. Ең бастысы сенімді жоғалтпайық, себебі сенім ауруды құлан таза айттырады. Түгелінің тоқтамы нүкте.